жаңа оқу жылынан бастап елдегі колледж студенттерінің стипендиясы тағы елу пайызға өсет. бұл туралы оқу ағарту министрлігінің баспасөз қызметі мәліметті. айта кетейік өткен жылдың қыркүйек айында 250 мүн елу мың ізденушінің елі пайызға көбейген болатын биыл тағы 300 жүз мыңға жуығына төленетін төлем артпақ орта буын бойынша студенттер 31, 4, алып жүрсе ұлғайтылған стипендия мөлшері қырық тенгені құрайтын болады жұмысшы біл, біліктіліктері бойынша оқитын студенттердің стипендиясы отыз тенгеден 43.574 тенгеге артатын болады сонымен қатар мемлекеттік тапсырыс бойынша оқитын студенттерге тамақ пен жолақы сияқты әлеуметтік қолдау көрсетіледі естеріңізге сала кетейік еліміздегі колледждерде барлығы 542 000 студент оқиды оның 344 жүз тегін техникалық және кәсіптік біліммен қамтылған